Саламатсыздар ба, сіздер BBC дүрбісінде подкастын ұлып жатасыздар. Аны бұл жолы мен Элеонора Сағынды қыз алып арып жатам. Қырғыз-қазақ шекарасындағы өткірме бекеттерде жүк ташу чуналардың тығыны жойылды. Бұл қазақ президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың тапсырмасынан кейінгі көрініш. Қырғыз-қазақ шекарасындағы тығыннан тажаған қырғызстандық айдаушылар қырғыз билігінен Қазақстанды қиға өте тұрған басқа маршрутты жөндеп беруін өтініп жатышады. Сапарман айдаушылар бірікмесінің төрағасы Мақсат Дүйшеев кесіптештері мен транспорт министрлігіне жолдаған ұсынышын BBC-ге чечмелеп берді. Транспорт министрлігі айдаушылардан мұндай ұсыныс түскенін растады. Шекарадағы соңғы тығын Қырғызстан Киров су сақтағышындағы суының аздығынан ұлам, қазақ тарапқа соны қойы беру шектелгеннен кейін орын алып отырады. Қырғызстандағы көпшілік шекарадағы тығынды ұшыл жағдайға да байланыштырып жатышады. Бірақ Сапарман айдаушылар бірікмесінің жетекшісі Мақсат Дүйшеевтің пікірінде бұл жерде Қазақстанның экономикалық әлі қызықшылығы бар. Қырғызстан бұға чейін шекарадағы блокада бойынша арызданып, дүйнелік сода ұйымына да қайрылған. Бірок Қазақстан ұнадағы товар менен декларациядағы товарды ал келсе, ешқандай доуматсыз ұналарды өткөріп жатабыз деп, жүйе келтіріп, қайра Қырғызстанға доумат келтірген. Сіздер BBC дүрбісінде подкастын уктуңуздар, аны бұл жолы мен Элеонора Сағынды қыз алып бардым.